Әрине, есімімді алып бардым, көрсеттім, бірақ оған ешқандай құлақты салған жоқ. 8 жыл бізде площадка тұр. Соны барып салып алыңдар, көріңдер. Біз сондай жай мусорный қоқыс жиналатын жерді қоршадық. Адам қойдық, сөйтіп тұратындай жасадық, суын әпердік, светін әкелдік, пресс бар сөйтіп. Әдейі үйретілген адам соны қоқыс тірет дейді. Қоқыс тірет десе, онда көп шикізат шығады. Бұнда завод салды Тасмағамбет кезінде. Бірақ ойлып қалды, басында оны проектінде 10% пайыздың шығаруға мүмкіншілігі бар. Қалғанның бәрі қоқыс, оны сыбалтыққа әкету керек. А біздің істеген ұсынысымыз 90-дан 100-ге дейін апаруға болады. Соның бәрін пайдалануға. Жай тамақтың қалдығы, ол да үлкен ең бірінші зиян сол. Табиғатқа да бәріне зиян беріп отырған сол. ЖКХ қазір соны шығарады, бірақ оның қулығы істеп жатыр, олар ақша табуға мақсат жасап жатыр. Оны қазір мен президентке үлкен сөз болады бұны. Біз олардың тендер жасады. Біз оны ұтып алдық, бірақ бізді шығарып тастады, заңсыз шығарды. Не себепті деп ойлайсыз? Себебі өздерінің сол полигон системасын енгізу. Осы Алматыда қазір есім бар күшін салып, соны істейміз деп жатыр. Проектін салып жатыр, те осын бұрын жасаған 60 километрде полигон болады. Оған кім апарады оны? Оны неге ойламайды? Олар айтып отыр, бәрі айтып отыр, сояқтарының адамдары. Мына тарифтарды көтеру керек дейді халыққа. Бірақ олар ойламайды. Судың тарифін көтерсе, өтесе ақшасын төлемесе тұрғын. Оны суын кесіп тастайды. Светке төлемесе, светін сөндіруге болады. Ал қоқысқа төлемесе, ешкім ештеңке істей алмайды. Осы оны еске алу керек. Қазір Алматының өзінде 300 теңге бір адамнан. Жарайды байларға олар бәрібір. А кедейге үлкен қиыншылық туғызып жатыр. Бес баласы болса, онда қанша адам? Қанша ақша? 300-ден санаңыз. Қоқысқа беру керек. А біздің схемада қоқыс қайта тарифі де тоқтайды. Кейін оны төмендетуге болады. Екіншіден бизнеске керек. Қалаға тап таза. Біз бәрі барып көріңіз. Күнде тазалан, қаранып тұрады. Контейнер, әлі спецтехника ол да керек емес. Жиналған шикізатты апарып, керек кәсіпорындарға өткізуге болады. Сондықтан біздің схемамыз дүниежүзінде жоқ схема. Осы оны қолдау керек. Қазір мына полигон салса 19 миллиард қой деймін соның бағасы. А біздікі 12 миллиард. Сонда әлгі 800 сондай площадка Алматыда салу керек. Сол ғана. Ол істей бастағаннан кейін таза шикізат шыға береді. 10 жылда қайтарылатын мүмкіншілігі бар. Ол өте жақсы сондай экономический показатель.